Қайырлы күн, телеарнамыздың тұрақты көрермендері, эфирде таңдау сізден хабары. Және мен Аида Бибуллағызы. Қымбатты көрермен, кіріп келген жаңа жыл баршамызға құтты болсын дей отырып, әрбір отбасыға тек бақыт, береке, ырыс, несвесін молынан алып келсін дейміз. Ал бүгін бағдарламадан көретіндеріңіз Шапағатов Исаханның қолынан шыққан шырша безендіру турасында сіздер жасалу жолын үйренетін боласыздар. Сондай-ақ біздің тұрақты айдарларымыз болған жұлдызды ас айдары және де қолөнер айдарынан үйренерлеріңіз көптеп білеміз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Қымбатты көрермен, бүгін біз сіздерге жаңа жыл кіріп келгеннен кейін жаңа жылдарыңызбен ең әуелі құттықтаймын шын жүректен. Енді бүгін біз сіздерге керемет бір шырша жасағалы тұрмыз. Оны жасайтын әрине таңдау сізден хабарының тұрақты көрермені деп айтуға болады. Бізде қонақта Шапағатов Исахан келіп отыр. Енді Исахан, қош келдің дейміз, жаңа жыл құтты болсын. Былтыр ғана біз өзіңмен 2017 жылы тәттілерден сағат тілі 12 деп арнайы қалқылған қатты қағаздардан әдемі сыйлықтар жасаған болатынбыз, бір емес бірнеше сыйлықтың түрін көрсеттік. Ал биыл бізді көріп отырған көрерменге 2040 келе жатқан 19 жылға не жасаймыз? Биыл тағы да жаңа жыл болғаннан кейін арнайы жылтыр қағаздан қалып қойған картон қағазына орап жаңа жылдық елка жасаймыз. Шыршаны жасаймыз. Я қымбатты көрермен, кез келген отбасы мінекей жаңа жыл кіре қалса ең әуелі үйімізде бірінші кезекте дәл осы шыршаны алып безендіре бастаймыз. Ал біз бүгін хабарымызда ерекше шырша жасағалы тұрмыз, өйткені қалып қойған қатты қағаздан мінекей біз дайын күйінде бізде уақыт шектеулі болғандықтан соны Исахан ескере келген екен. Мінекей дәл осылай сіздерде жасап алсаңыздар болады. Бұл енді тұқ қиындығы жоқ, кез келген балалар жасай ала деген сенімдеміз. Оның сыртын немен безендіретін сіздер хабар барысында қазір көресіздер. Ой, болса мен бастай берейін, иә? Иә. Бізге ыстық желім қажет болады. Оның желімі арнайы, қайша. Сосын жылтырақта. Менде қарапайым қатты қағаздың сыртын жылтырақпен орасаңыздар, мінекей көрініс қандай керемет. Құтты бір Алатаудың баурайындағы шыршаларға ұқсап келеді. Тез әрі оңай. Шыршамыздың басты формасы дайын болды. Енді оны түрлі жылтырлармен ұйымдармен безендіреміз. Мінекей арнайы дайын сыйлықтарымыз. Бұнда қолдан жасауға болады. Кішкентай ғана аяз атамызды жатсырдық. Және түрлі сыйлықтарды жатсырып жатырмыз. Бұл біздің шыршамыздың басты бөлік жағы ғой. Керемет. Бұл шырша үйдегі барлық кішкентайларымызға қызық болады деген ойдамын. Иә, әркім өзінің қолынан жасаса. Отбасымызбен бірге бірігіп жасалған дүние әрдайым әдемі шығады. Иә, барлығына ұнайды деген ойдамын.
енді 2018 жылы сізге несімен есте қалды? Айтып өзек, көп есте қаларлықтай, қиындығы да, қызығы да, сызығы да, ойыны да, күлкісі де барлығы болсын де. 2019 жылдан да күтеріміз көп, е? Әрине. Алға қойған мақсаттарымыз, орындағымыз келген істер, алдағы уақытта орындалсын деп тілейміз. Енді кей кездерде бір осы жаңа жылда қызықты сәттер орын алып жатады ғой, Исахан. Енді кейде жолда жүріп қалып қоятын, 12-ге жетпей үйімізге бара алмай қалатын кездер, оқиғалар кездесіп тұра ма жалпы өзіңде? Менде 12-ге дейін көшеде қалып қойып үйге бара алмай қалған жағдайлар болмаған осы күнге дейін. Бірақ бір жаңа жылда осы 18 кірерде алдым ба? Иә. Жұмыс мәселесімен жұмыста қалып қойғаным бар. Жұмыстан бізде үйге жібермей қойып, сонымен жұмыста қалуға тура келді. Жұмыс болғаннан кейін жауапты болу керек, сол себепті де жұмысты бірінші орынға қойып, жұмыста қалып қойдық. Онда дұрыс. Жұмыста өткізген қалай екен жаңа жылды? Бір жағынан ол да қызық. Менен басқалар да болды ол жерде. Иә. Үйге бара алмай қалдық деген қатты өкініш болған жоқ. Ол жақта да бір жаңа жыл болды, ол жақта да біраз қызықтар болды. Ерекшелігі болды ғой. Өзіңдік ерекшелікпен ол жақта да біраз қызықтар болды. Үйге бара алмай қалдық деп өкінген жоқпыз. Ең бастысы өкінбеді. Иә. Дұрыс. Біздің шыршамыз жоқ қалды ғой. Біздің шыршамыз дайын болды. Мінекей біз сұхбат құрамыз дегенше Исаханмен бірге, мінекей керемет, мен енді өзіме қарап бір көріп алайыншы. Қандай керемет шыққан расымен де. Мінекей қымбатты көрермен, көп нәрсе қажет емес, қатты қағаз және де бізге ыстық желім қажет. Сондай ақ өздеріңіз бұдан бөлек те дүниелерді жақсыруға болады негізінде. Дәл осындай етіп демесек те басқаша өзіңіздің қиялыңызбен әдемі шырша жасауға болатындығын сіздерге Исахан көрсетті. Исахан, енді сізге үлкен рахмет айтамын. Енді алтындай уақытыңызды бөліп келіп отырғаннан кейін бізді тек Түркістан облыс емес, қазақ елі тамашалап отыр. Сондықтан да жаңа жыл болғаннан кейін көңіл күйімізде көтеріңкі болу керек. Сол себепті енді біздің қазақ еліне 2019 жылға деген өзіңіздің әдемі тілегіңіз болса. Құрметті көрермендер, 2019 жылы барлықтарыңызға құт, береке, бақыт, ынтымақ алып келсін. Барлықтарыңызға дендеріңізге саулық, өмір жастарыңыз ұзақ болсын. Жаңа жылда жаңа табыс, жаңа бақытқа жете беріңіздер. Мінекей сізге үлкен рахмет, әдемі шырша жасап бергеніңіз үшін. Шынымен де жаңа жылда деген көңіл күйді көтеретін, жаңа жылда әрбір шаңырақта осындай шыршалар шамы жағылып, әдемі көңіл күй сыйлаймыз. Енді сізге тек отбасыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Жаңа жылды аман есен өткеріңіздер. Ал біз сіздермен қоштаспаймыз. Мінекей осындай қағаздардан сіздер де әдемі шыршаны дайындап көріңіздер деп біз тек қана кеңес береміз. Көрермен, эфирде таңдау сізден хабары, тұрақты айдарымыздың бірі жұлдызды ас айдары. Жұлдызды ас айдардың бүгінгі жаңа жылдық шығарылымында қонақ болып келіп отырған ағамызбен таныс болыңыздар. Шаншар театрының әртісі Нұржан Құлшынбаев. Аға, қош келдіңіз, жаңа жыл құтты болсын. Қош көрдім. Енді жылда біз Нұржан ағамыз біздің өзіміздің көрермендерімізге түрлі салаттар дайындап көрсетеді. Былтырғы жылы өздеріңіз білесіздер, керемет салат түрін дайындаған болатын, бір емес екі түрін. Дәл сол секілді биыл да сіздерге екі түрлі салат дайындап көрсетеді. Енді қыз келіншектеріміз жаңа жылда қандай салаттар дайындайын деп жаңағы бас қатып отырған болар. Соның оң шешімі деп айтуға болады. Бүгін сіздерге керемет салат түрін ұсынады. Ол қандай салат? Өзіңіз сұрап көрелік. Аға, қандай салат дайындаймыз? Енді сол жаңағы қыз келіншектер, жеңгелеріміз таппай отырған шығар деп отырмын да мен де.
соларға бір ақыл кеңес беріп жіберейін. Жақсы. Бұл ешкім білмейтін салат. Ешкім жасап көрмеген. Бұны соңында қандай екенін көрсетем, бірақ әзірше нелерден жасалатынымыз бірінші жеміс. Жақсы. Жеміс. Жидектерден жасалатын салат. Бастай береміз бе? Бастай береміз. Бастай беретін болсақ, онда мен сізге тапсырма берейін мынаны. Ал жақсы. Әдемілеп анандай қып ашасыз ғой. Бұл нағыз жаңа жылда қойылатын дастарханға. Иә. Мандарин. Сосын кейін енді бұл салатты негізінде бар ғой, осы уақытқа дейін ешкім жасаған жоқ. Оны мен бір өзім ғана жасадым. Керемет, қандай салат болды екен деп біздің көрермендер де қарап отырған болар. Енді оны қалай турау керектігін де айта өтсең. А, онда айтайын айтпақсы, ай та тураямай тұрады. Мұны мынандай 4-5-ті 4-5-ті қып тұрайсыздар, бұрын 4-5-ті қып ешкім турамаған шығар бұнда. Ішіндегілер негізі алып тастаса да болады, алмаса да болады. Оның өзі витамин ғой. Ішінде витамин ғой, дәрумендер. Бұны біз ана ойлаймыз ғой, негізінде алып тастау керек екен деп. Бірақ бұл жаратылыстардың бәрі өзі бір пайдасы бар ғой бұлардың әрқайсысының. Негізі сонда да болса дегенмен бүйтіп шетке алып тастағанымыз дұрыс. Мінекей енді барлығын 4-5-ті етіп турау қажет деп жатыр жемістерді. Енді ағама осы орайда мен сауал қойғым келіп отырмын сізге. Енді 2018 жыл сізге несімен есте қалды? 2018 ба? Есте қалатын көп қой негізінде. Иә. Қандай жетістіктерге жеттіңіз? Біз Шаншар театры жылына бір концерт беретін едік. Биыл осы 2018-де екі концерт бердік. Екі концерт бердік. Негізі бұрындары біз жылына 4-5 концерт бере беретін боламыз. Бірақ енді кейіннен жаңағы театр көбейгеннен кейін ба, халықтың келуі де сәл таңдап, ана театрға әрқайсысының өзі көрермені болды ғой. Сосын кейін материал таба берудің өзі де оңай емес та. Соған орай біз жылына бір рет беретін боламыз. Соны биыл неге екенін білмеймін. Наурызда бір, желтоқсанда бір бердік қой концертті. Әркім әртүрлі ашады екен, бағана білесіз бе? Біреу бүйтіп істеп ашады. Сіздің әдісіңіз қандай? Мен сатып алсам да көшеде пышақпен ашамын. Қандай керемет. Бұның да, бананның да, білесіз бе, бананның денсаулыққа өте-өте пайдасы бар екен. Оның да, мен айтпасам да. Көрермендер біліп отырған болар дейсіз ғой. Иә. Мынаны осылай бүтіндей сала салғанында болады негізінде. Былай бөлсеңіз де болады. Жоқ, біз бүтіндей салатын болдық. Бүтіндей саламыз. Бүтіндей салатын болдық. Қазір бұны әлі не аламыз ғой, үнемін келтіреміз ғой. Мен сіз болдыңыз ба? Егер жаңағыдай бір енеңе жасап атқан сияқты болса, онда тазалап сыртынан турап жібере салуға болады ғой. Ашпай-ақ. Өзің жейтін болсаң әдемілеп ашасың. Бұл мәселе сол жерде, ең басты талапты істегенде ниет қандай, солай болу керек қой. Енді біз есептейік бұны қазір. Енемізге ашып жатырмыз есептейміз ғой. Енеме жасап жатырмын деп есептеп. Бұны да турап тастасақ та болады негізі. Ана нені бүтіндей саламыз ғой. Мынаны енді бөлейік ең болмаса. Себебі бұл үлкендеу де. Енді жаңағыдай жеген кезде сыйымды болсын деп жатырмыз ғой. Жеңіл. Бұны қай уақытта жеген дұрыс деп ойлайсыз? Бұны ма? Кез келген уақытта ғой. Кез келген уақытта, бірақ кеш түнде емес. Негізі біз ана тамақты не алады екенбіз ғой, анандай фруктың бәрін, мынау жемістерді тамақтан кейін жейді екенбіз ғой. Иә. Ол дұрыс емес екен. Тамақтан кейін емес екен. Тамақтан бұрын жеген дұрыс екен. Неге десеңіз, бұл тамақтан бұрын жесеңіз, кейінге келген тамақты бұл әдемілеп, қошеметпен қарсы алады екен. Мен бір бұны
жүректің дәрігері айтып берген. Ары қарай жалғастыра береміз. Енді сіз ашу сіздің қолыңыздан келіп отыр. Жоқ, мен аша салайын. Жақсы. Аңай. Енді дегенмен жалап алады деп қоясыз ба? Авторсыз ғой. Онда я берейін. Бітіп, әдемдеп, айналдырып, құйған кезде бұл құйыласамайды да. Сосын кейін қасықпен әдемдеп бит саласыз ба? Қасықпен ішінен дым қалдырмай салып-салып жібересіз. Биылғы жылы қателеспесем Астана қаласында қойдыңыздар. Астана қаласында қойдық, Алматы қаласында да қойдық. Сосын жалпы аудандарда? Аудандарда да, облыста нелерінде де, орталықтарында да. Мынаны араластыра береміз бе, деймін? Қарап. Мына қараңыз, көрдіңіз бе, мына араласады, араласады бір-бірімен, араласа бергеннен кейін. Бұл салаттың атын білесіз бе не екенін? Аралас деген. Аралас деген салат қандай керемет. Расында да түрлі жемістерден араласқан аралас. Салатты. Соның атын аты аралас. Идеяңыз бер. Бұның ішіне әлі тағы да жемшідектің бірәшкелері келеді қазір сәлдеге. Соңында. Мен әптен орысша қонай кейін бе, орысша сөйлеп қоя беремін, айырайын дейді. Жақсы. Енді дәміне қарай, анау жаңағы мынау нені йогурт дейміз, осыны қоса берсеңіз болады негізі. Аздау болса көп қазылас. Мынаны ашпадық қой біз. Бізде әлі анарымыз бар. Мынаны бүйт. Өлейін ортасынан, е. Анар дегенде өзі сүйегімен пайдалы ғой, білесіз ба? Сүйегімен бірге жеп қойғаныңыз дұрыс. Мынаның сыртының өзі өте пайдалы. Бұл негізінде сіз білесіз ба? Анар жамен бүйтіп ашылдым ғой бөліп. Негізі оны олай ашымайды, білесіз ба? Қалай? Үйдегідей аша салдым негізінде. Оның өзінің ашу нелері бар, тәсілдері бар. Оның бәрін көрсете берсем ертең не болады, бәрі үйреніп алады мен өзім. Әдейі көрсетпей отырмын. Ол үшін мастер-класс өту керек, менің парақшама жазылу керек. Сол парақшада соның ішінде қалай істейтіндерін көрсетемін деп отырмын. Мынау анарды мен әшін арасын араластырып жібердік қазір. Бұл негізгі анар бұл арасында аз ғана, негізгісі бетіне. Кейін қазір біз неге саламыз әдемілеп, тәрелкаға саламыз. Ой, бұл салат жегенде арманда, жемегенде арманда. Өзі үйреніп алған шығарсыздар құдай қаласа. Кейін айтып жүресіздер ғой, менен біз үйренді, білмейтін ек бұл салатты деп. Демі арасында дайын бұл салат аралас. Аралас саған деп айтылады. Үйреніп алыңыздар. Іш пысқанда жеп отырасыздар, құдай қаласа. Дәмі көрдіңіз өзі ерекше. Нұржан ағамыз безендіруді оқыған ғой ма? Керемет. Енді бұның дәмін көрейік, сосын бағасын беремін. Шоколад араласқан. Шоколад араласқан. Кремінен нан батырып жесеңіз болады. Сонымен қандай болып, өзім көрейінші. Өте, өте керемет. Расымен де біз көріп отырған жеңгелерімізге таптырмас жаңа жылға салат деп айтуымызға болады. Дәмі ерекше, аралас салатының енді сіздерді дәмін көреді деген сенімдеміз. Ал дәл қазір сіздер бізден алыстамаңыздар, біз сіздерге екінші салат түрін дайындап көрсетемін. Мінекей қымбатты көрермен, біздің Нұржан ағамыз әлден кірісіп кетті екінші салатымызға. Мінекей оның құрамына жаңа маған сыбырлап айтқан болатын. Мінекей қиярымыз қажет және қызанақ, сондай ақ ең жеңіл еттердің бірі ол тауық еті болып саналады, сондықтан бізге тауық еті қажет болады. Мінекей қиярды қалай
турау керектігін сіздерге көрсетіп жатыр. Ортасынан бөлесіздер, яғни қиғашынан сопақша етіп турау қажет. Сізде бірдеңе тұрады. Түрлі дәмдеуіштеріміз бар, және үйдің қаймағы бар деп айтқан болатын. Е, кәдімгі қызанақпенен қияр турайды, тұзы батырып жейтін салатын бар ғой. Соның сәл басқашалауды. Басқашалау, жаңа жұмыстары дейсіз ғой. Өзіңе ұнайтындай қып жасалған түрі. Қажетінде. Олған бұның ерекшелігі бұл жерде ет бар. Ең ерекше түрі сол дейсіз ғой. Ерекшесі ет бар. Одан кейін жаңа қаймақ бар. Сіз құртырмай соң салай өсінші. Енді аға, жалпы жаңа жыл келгеннен кейін жаңа жылды әргім әр қалай қарсы алып жатады. Жалпы өзіңіз жаңа жылды қалай қарсы алады? Кейде жаңағы гастрольдік сапарда қалып қоятын сәттер, қызықты оқиғалар орын алып жатады ғой. Енді шынымды айтсам, бұрын балалық кездегідей жаңа жылды мен соңғы рет есімде жоқ, шынымды айтсам. Ол кезде жаңа жылды басқаша тойлайтын едік, кейін басқаша тойлайтын болдық. Қазір бір жаңа күн, жаңадан жыл келді, солай есептеймізді, қатты бір қуанып, шынымен де бір жаңа жылды, ондай сезім жоқ. Балалық кездегідей сезім жоқ. Бірақ үйдегі балаларымыз қалай қарсы алады? Олар біз қалай қарсы алсақ, солай қарсы алады. Балалық кездегіде қарсы алмайды? Жоқ, олар балалық кездегіде қарсы алмайды, себебі ол біздің кезіміздегі жаңа жыл қазір жоқ. Қазір жоқ, қазір жаңа жыл. Қазір бір жаңа жыл. Енді біз шын айтқанда қазір жаңа жылымыз деп, Наурызға қарай өтіп кеттік өзіміздің қазақтың жаңа жылы деп, сол себептен болар қатты бір оларға да жаңа жылды үйретіп отырған жоқпыз. Ой-ой, жаңа жылда салют өтпесек болмайды. Бізде қазір салют деген нәрсенің де қорқатын болдық қой өзі. Міне, ет салып жатырмыз, көрдіңіз бе? Ет салып жатырмыз. Етті бүтіндей осында ірі-ірі қып сала берген дұрыс. Себебі етті жақсы жейтіндер ірілеу қып жеген жақсы көреді та. Әрине. Енді оған жаңағы тұз салсақ болады. Налардан да салсақ болады. Укроп дегеннің қазақшасын білесіз бе? Мынау кәдімгі күнделікті ас тұзы өзіңіздің неңізге қарай қоса бересіз. Содан кейін мынау бұрыш. Үнді үстіңгі жағына анарды жемісіңіз қойып жатырмыз. Анар деген андай бриллиант сияқты көрінеді ол. Бүйткені маржан тастар сияқты. Ысырап етпейді екен, өздеріңіз көріп отырсыздар. Бүйткені жаңа ғана біз жемістен салат дайындаған боласыңыз, содан қалған анарды мінекей ысырап болмасын деп екінші салатқа да қолданып жатыр. Аралас. Салаттың аты құралас. Қандай керемет, енді мен дәл осы салат екеуде дайын болды. Дәл осы жерде Нұржан ағама мен қолға салғым келеді, өйткені бізге әншілер кезде ән айтар, ал әртістер кезде міндетті түрде қолға салғым келеді. Енді өзіңіз ақтөбеде болғандықтан халыққа әдемі бір әзіліңізбен қуантсаңыз. Мен де өзі тамақ деген жақсы ғой, негізі кім болмаса да жақсы, бәрі жақсы көреді, бірақ менің өзінің стилім
мына бир макал чыгарган эдим мен. Тамак десе ичкен асын жерге коёт деген. Тамак десе ичкен асын жерге коёт. Негизи ал ондой эмес кой. Китап десе болмаса өнөр десе ичкен асын жерге коёт. Ичип аткан тамагын коё салат деп өнөр менен айналып келет го. Иә. А менде калай? Тамак дедим а, ичип аткан тамагымды коё салам да, экинчи тамакка өтүп кетем. Тамак десе ичкен асын жерге коёт деген. Өзүмдүн жарган макалым. Мен тагы да әкемнің аталарымның өзіміздің жалпы мақалдарымыз бар. Атың сат, тоның сат, жатарыңда тойып жат. Қарның ашпа, сағат мейлі 3 болсын, 4 болсын, ұрып ал, сөйтті ұйықтай. Сосын тағы бір мақал бар, жақсы ас салғанша, жаман қарын жаңыз. Жаман қарын. Сосын мынандай да мақал бар. Ас, біреудікі болғанмен, ас қазан өзіндікі екенін ұмытпады. Біреудің тамағын ұрып жей бергенмен, ас қазанын жарылып өтінбеген. Енді әзілдегенге ғой, кішкентай бір қолға дегеннен кейін ойымызда бар, тамаққа қатысы бар. Керемет, расымен де ас адамның арқауы деп қатар-қатар тектен-текке айтпаған. Мінекей, біз енді бүгін сіздерге тағам емес ерекше салат түрлерін дайындадық. Енді жаңғыру мереке болғанын ажылдық, осындай көтеріңкі көңіл күймен қазақ елі тамашалап отырғаннан кейін сіз әдемі бір тілек айтасыз. Елімізге береке берсін Алла Тағала. Жаңа жылда әрбір отбасыға қуанышын, тек қана жақсылығын берсін. Жаңа жылда жете алмай жүрген жетістіктерімізге, алға қойған мақсаттарымызға жетейік. Еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын, мейрам көп болсын, бейбітшілік заман болсын. Аман болайық. Мен айтқаным, елінен сізге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Әрдайым осындай әдемі әзілдеріңізбен көрерменді қуантып жүре беріңіз. Құдай қаласа. Келеді. Ал қымбатты көрермен, біз салаттарға келетін болсақ, біз бір емес екі түрлі салат дайындадық. Бірі шиеміздің, бірі көкөністен. Яғни, сіздің қалауыңыз қайсы? Кеңес бізден әрдайым, әрине таңдау сіздерден. Ал біз Нұржан аға екеуміз сіздерге тек қана астарыңыз дәмді болсын дейміз. Қайырлы күн көрермен, эфирде таңдау сізден бағдарламасының қолөнер айдары, оның жүргізушісі мен әсетілі Ләйла. Біз бүгін сіздермен алдағы келе жатқан жаңа жылға арналған керемет тәж әшекей бұйымын жасап үйренетін боламыз. Ол үшін ең бірінші керек заттар бізге тәждің ең негізгі бөлігі, және де оған бізге құрастырушы сым керек болады. Міне сымымыз. Сосын біздің ең үнемі бізге көмекке келетін біздің құрал жабдығымыз. Және де біздің тәж жасауға арналған әшекей біздің шыны тастарымыз қажет болады. Енді сіздер қараңыздар, сымның түсін тәждің основасының түсінен бірдей етіп аласыздар. Бұнда сары түс болғандықтан мен бұның сары түсін алдым. Міне сары түс, және бұның аты проголка деп аталады. Бұның 0,4-тік деген размері бар. Міне осы 0,4-тік размерімен аласыздар. Олай болса, ең бірінші біз өзіміздің проголкамызды, сымымызды алайық. Өте қатты көп мөлшерде алудан қажеті жоқ. Және де міндетті түрде алып қырқылып жатқан кезде біздің сымымыздың міне өзінің кіргізіп қоятын бөлігі болады. Міне осы кіргізіп қоятын бөлікке міндетті түрде біз сымды кіргізіп қою қажет. Ол неге кіргізіп қою қажет десеңіздер, егер де сіздер бұл бөлікке кіргізіп қоймайтын болсаңыздар, онда сымдарыңыз ашылып кететін болады. Сол үшін де және де өзіміздің құрал керекті құралымыздың көмегімен міне біз кесіп алдық. Енді ең бірінші, мынау біздің мына жердегі біздің тастарымыздың мына жерде тесіктері бар міне. Бұл тігілетін деп аталады. Былайша айтқанда пришивной деп аталады. Кез келген фурнитура сататын магазиннен барып тігілетін тастар десеңіз, міне артында өзінің кішкентай ғана тесігі бар. Осы тесік арқылы сіздер қазір жіптің орнына сыммен бірге осыны мына темірге тігіп шығасыздар. Сіздерге өте түсінікті тілмен айтатын болсақ, енді ең бірінші мынау сымымызды мына жерде тасымыздың өзінің жүміткізетін тесігі болатын бөлігі. Міне мен кіргізіп алдым, көрдіңіздер ғой. Осылай кіргізіп аламыз, және оны біз өзіміздің тәжімізге қоямыз. Міне мен осылай қойғанды жөн көрдім. Сіздер бұны керісінше төңкеріп қойсаңыздар да болады. Көрдіңіздер ғой, қаттырақ қылып алып алдымдағыны, мына тесігіне кіргіздім. Міне
мынаның араларының барлығының үлкен-үлкен болып тұр тесіктері. Осы тесіктерге сынымызбен әдемілеп көктеп тігіс деген тігісті білетін болсаңыздар, тура сол көктеп тігілген тігістің әдеті бойынша тігіп шығатын боламыз. Не? Міне, мен артылған бөлігін қырқып тастадым. Және мына қалған бөлігін қолымдағы құралдың көмегімен қысып-қысып қоямын. Сонда міне ешқандай да білінбей кетеді. Және мына екінші бөлігін және тура солай жасап шығамын. Міне, сіздер бұны қай уақытта қырқасыздар, сіздердің ұнат қатаған тастарыңыз орнынан жылжып кетпеу керек. Міне, менің тасым да орнынан қозғалып шықты, менің тасым орнынан қозғалмайды. Демек, бұл баста тұрған кезде тас түсіп қалмайды, және өте қонымды тұрады деген сөз. Сол уақытта келген кезде артынан керек емес сымымызды қырқып тастаймыз. Қырқып тасталған бөлігі, міне, былай қалып кететін болса, қолымыздағы инструменттің көмегімен оны жатқызып, үстінен басып, қысып-қысып жібереміз. Не. Сонда, қой қолыңыз жүрген кезде, мына қолыңызды іліп кетпейтін болса, бұны шашқа таққан кезде де бұл шашты ілмейтін болады. Міне, біз біріншісін осылай жасап шықтық. Дәл осы ретпен мынаның қалған бөлігінің барлығын осылай жасап шығатын боламыз. Және қалған бөлікті жаңа мен көрсеткендегідей майыстырып қоятын боламын. Міне көрдіңіздер ма? Біз әп-сәтте осылай керекті тәжіміздің ең негізгі бөлігінің екі бөлігін қадап біттік. Дәл солай қалған бөліктерін қадап шығатын боламыз. Міне біз өзіміздің тәжіміздің ең соңғы бөлігін қадап жатырмыз. Ең соңғы бөлігі ғана қалды. Тесігінен тура шығу үшін сымдарыңыз түп-түзу болу қажет. Сол кезде қиналмай тез өтетін болады. Егер де ол майысып қалған болса, оны өздеріңіздің инструменттеріңіздің, болмаса қолдарыңыздың көмегімен тұрлап алуға болады. Себебі бұл біздің сымымыздың өлшемі 4-тік өлшем болғандықтан, ол өте иілгіш келеді. Қолмен жасағанға да, инструментпен жасағанға да өте ыңғайлы болады. Ал құрметті көрермен, осылай алдағы келе жатқан жаңа жылға әсем кештерге осындай тәжді өзіңіз жасап, тағып алуларыңызға болады. Менің басында бір тәж тұр, мен екіншісінде сонда да тағып көрсете салайын сіздерге. Міне, осылай әдемі керемет етіп, тағып жасап алуларыңызға болады. Олай болса, алда келе жатқан жаңа жыл барлықтарыңыздың отбасыларыңызға жаңа бақыт, жаңа табыс алып келсін. Жылдан жылға аман есен, жаңа жылдан жаңа жылға деніңіз аман сау болып, отбасыңыздың арасында ауырмай, шаршамай жүре беріңіздер. Әрине, бұл сіздермен бірге бүгін әсем тәжді істеген таңдау сізден бағдарламасының қолөнер Айдары біздің арна арқашан қосулы болсын. Келесі айдарда аман есен жүздескенше, қош та сау болыңыздар. Келесі жаңа жылда жүздескенше.
Мінекі қымбатты көрермен, бүгін біз сіздерге кереметті шыршаның түрін дайында көрсеттік, оны қолдан қалай безендіріп, қолдан қалай жасау керектігін. Сонымен қатар біздің тұрақты айдарларымыз, әрине ол қолөнер айдары, Ләйла Әсәтілләнің қолынан шыққан қыз кеншектерге арналған әшекей бұйымның жасалу жолын көрдіңіздер. Сондай-ақ біздің жұлдызды ас айдарында Нұржан Құлшынбаевтың құлшынып жасаған салатының дәмін сіздерде дәл солай жасап үйде көріңіздер деп біз кеңес береміз. Енді бізге берілген уақыт өз мәресіне таяды. Сіздермен болған мен, Аида Бибуллағызы, келесі эфирде жолыққанша жаңа жылдарыңыз тағы да құтты болсын.